Алматы облысы Кербұлақ ауданы Сәрізек ауылы номер 49 орта мектептің бастауыш сынып мұғалімі Құнанбаева Нәзира Дәуенқызы. Бүгін балалар жарық бөлімі бойынша біз табиғи жарық көздері тақырыбымен танысамыз. Қане ойланып көрейік, жарық қайдан пайда болады? Қай кезде қараңғы болады? Жарық не үшін керек деп ойлайсыңдар? Таңғажайып жарық әлеміне саяхат жасап, оның сырларымен танысамыз. Жарықтың не екенін білетін боласың, және табиғи жарық көздерімен танысасың. Ал балалар, жарықтың не үшін қажет екенін ойланып көрейік. Жақсы, табиғи және жасанды болып екке бөлінеді екен жарық. Жарық майда бөлшектер ағыны әрі электромагнитті толқын болып табылады. Жарықты қолмен ұстай алмаймыз, оны тек көре аламыз. Өзіміздің аяғымыздың астын көру үшін бізге жарық қажет екен, е? Ал онда балалар, біз жарықты үш тілде айтып көрейік. Жарық, свет, light. Жақсы балалар, күн, ай, жұлдыздар, жарқырау қоңыздар, табиғи жарық көздеріне жатады. Жарық не үшін қажет? Ал қане, ойланып, өз ойларыңды айтыңдаршы. Жарық адам өміріне, жануарлар мен өсімдіктер тіршілігіне аса қажет. Жарықтандыру үшін, қолайлы өмір сүру үшін, қауіпсіздік сақтау үшін, жолымызды көру үшін, белгі беру үшін жарық қажет бізге, сабақ оқу үшін жарық қажет екен. Жақсы балалар, ал онда суретке назар аударайық. Суретте қандай жарық көздері бейнеленген? Ай, күн, найзағай, шам және түнгі аспалы шам. Біз бұлардан шығатын жарық көздерін қолмен ұстай аламыз ба? Жоқ балалар, біз бұларды қолмен ұстай алмайды екенбіз. Тіпті түнгі жарық көзін де жағып қойып, оны біраз уақыттан кейін барып ұстай алмаймыз. Ол өте қатты қызып кетеді екен. Үнемі жарықты жаққан кезде, жарықты сөндірген кезде қауіпсіздік ережесін сақтауымыз қажет. Жақсы балалар, ал қане, өздерің ойланып көріңдерші, не себепті жердегі тіршілік үшін жарық көздері қажет деп ойлайсыңдар? Жақсы, табиғи жарық көздері табиғат құбылыстары мен нысандарына жатады екен. Ал табиғи жарықтар көбінесе күндіз және түнде біз көп қолданады екенбіз. Жарықтың өзін табиғи және жасанды деп бөлеміз. Жақсы, тамаша балалар. Онда ойна да ойлан ойыны. Мен қазір сендерге бір неше жұмбақ жасырам, соны өздерің ойланып айтып көріңдер. Бейнесі суда дірілдейді, қармаққа бірақ ілінбейді. Бұл некен? Табиғи жарық көзі балалар, ойланып көрейік. Жақсы, тамаша, ай екен жауабы. Таң мен көзін ашады, әлемге нұрын шашады. Бұл некен жауабы? Бұл да табиғи жарық көзіне жатады. Тамаша, жауабы күн екен. Қараңғыда жымыңдай жанады, жарық түссе бірден сөніп қалады. Бұл не екен жауабы? Жұлдыз. Жақсы, тамаша балалар. Өте жақсы, табиғи жарық көздерін жұмбақтарын біз шештік. Ай, күн, жұлдыз. Бұл табиғи жарық көзі. Ал онда бізде қазір соңғы сөзді мен айтайын әдісі. Кері байланыс. Мен сұрақтарды оқиым, сендер жауабын тауып көріңдер. Бүгінгі сабақта не туралы өттік? Тамаша балалар, жарық туралы өтіп біз. Жарық нешеге бөлінеді екен? Дұрыс, жарық екке бөлінеді, табиғи және жасанды жарық болып. Табиғи жарыққа не жатады? Табиғи жарыққа күн, ай, жұлдыз, найзағай жатады екен балалар. Тамаша, табиғи жарық көзін қолмен ұстай аламыз ба? Жоқ, ұстай алмаймыз.
қараңғыда кітап оқып істіге аламыз ба? Мүмкін емес екен, не? Жақсы балалар, үйден сендер дәптермен жұмыс жасайсындар. Осы дәптер бойынша берілген тапсырмаларды мұқият қарап, табиғи жарықты тауып, сәйкестендіреміз, артығын алып тастаймыз. Әдемілеп бойы оларыңа бойы болады. 48-ші жұмыс парағы бойынша да тамаша етіп бояймыз, табиғи жарық көздерін табамыз және текшелерге сандарын жазамыз. Бұл тапсырма сіздерді ойлануды талап етеді. Жақсылап, ойланып, әдемілеп жазуларыңыз керек. Тамаша балалар, онда бүгінгі сабағымыз аяқталды. Біз табиғи жарық көздері туралы білдік, түсіндік деп ойлаймын. Табиғи жарық көздері адам өміріне аса қажет екенін меңгердік. Жақсы балалар, сау болыңдар.